Сәлем достар, сіздермен бірге Динара Балабек. Өте ыстық, жұмсақ, дәмді болып пісетін қуырдақ рецептісімен бөлісетін боламын. Бізге қажетті пияз, картошка, жылқы еті, бүйрегі, бауыры, өкпесі, және де іш майын қолдансаңыздар да болады, тұз және де басқа да дәмдеуіштер қажет болады. Пиязды ет шамасында алсаңыздар болады. Пияз әрі етті жұмсартады, өте дәмді, сочный болып пісетін болады. Картошкамызды өзіңіздің қалауыңыз бойынша көптеу немесе аздау етіп қоссаңыздар да дұрыс болады. Етімізді осылай кубик тәрізді етіп турап аламыз. Өзіңізге ұнаған қалпында турап алсаңыздар болады. Қазанымызға газге қойып, жақсылап қыздырып аламыз. Қызып тұрған қазанға қойды немесе жылқының, қандай малдың болсын, іш майы болатын болса, өзін бірінші шыжғырып, жақсылап майын шығарып алатын боламыз. Сонда қуырдағымыз өте дәмді болып шығады. Если іш майы азырақ болатын болса, үстіне осылай өзіңіздің мөлшеріне қарап, сұйық май құйсаңыздар болады. Мұнда мен 1 кесе құйдым. Осы қызып тұрған майға енді етімізді салатын боламыз. Етімізді салып, жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, кемінде 10-15 минут бойы өзінің суы шыққанша жақсылап қуыратын боламыз. Сонда ет өзінің суына пісіп шығатын болады. Тағы да айта кететін лайфхак, етті негізі жумай свежий күйінде қуырған қуырдақ өте дәмді болып шығады. Суға жусаңыздар, ол как-то қатты болып піседі. Келесі осылай жүрегін, бүйрегін, өкпесін қосып қуырамыз. Үстіне кристаллик тұзды салып араластырып, тағы да 15-20 минутқа средний отта, яғни қалыпты отта, қатты емес, жақсылап өзінің суына бұқтыратын боламыз. Осылай өзінің суы әдем болып шығады. Өзінің суына бұқтырылғаннан кейін кристаллик әрі тез етті жұмсартады. Қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Келесі пиязымызды осылай ұзынша етіп турап алып, пиязды неғұрлым сәл көбірек қоссаңыздар, қуырдақ соғұрлым сочный болып пісетін болады и дәмі өте әдем болып шығады. Жақсылап араластырып, келесі тағы да үстін жауып қоямыз. Енді пияздың өзінің суы шығады. Сонымен тағы да етті бұқтырып аламыз 15 минут. Келесі өздеріңіз қалауларыңыз бойынша мен ерекше болсын деп лавр жапырағын 2 штук және де аз ғана зіре қосып көрдім. Бұл жолы қалай болып шығатынын көреміз енді. Жақсылап араластырып, асты үстіне, астын средний отта пісіреміз. Келесі осылай бетін ашып қалдырамыз да, біраз су тартылғаннан кейін картошкамызды мен бүтіндей салған ұнатамын. Бүтіндей етіп салдым. Әрі картошкам кішірек болған соң өте әдемі көрінеді. Қазір салғанға осылай еттің суына, пияздың суына тағы да пісіріп аламыз. Ешқандай су құймаймыз. Өзінің дәммен піседі. Жауып қоямыз да, астын жай қойып, өзінің майына, суына бұқтырып, картошкасын пісіріп аламыз. Асты үстін осылай араластырып, тәрелкемізге орналастырамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.